Жамбыл облысында ерекше кәсіпті игеріп қана қоймай, оны бизнес ретінде дөңгелетіп отырған тұрғын бар. Қайрат Қадырбаев қазір қажетсіз болып қалған ағаш қалдықтарынан көмір өндіреді. Қолы сынақты жігіт енді мұнымен шектеліп қалмай, күлден сабын жасауды көздеп отыр. Қайрат Қадырбаев кәсібін 2008 жылы ағаштан құрылыс материалын шығарып бастаған. Ол ағаш қалдығы көп қалатын болғандықтан оны қалай кәдеге жаратуға болатынын зерттепті. Ресейге барып ағаштан көмір шығаруды үйреніп келген. Кәсіпкер бастапқыда мемлекеттен берілген 1,5 миллион теңгенің гранты үлкен көмек болды дейді. Қазір средний шығарып отқан 3 мың қап шығарып отырмын айына. 3-5 тағы да қоссам ба деп отырмын. Мен оны көбейтсем ба деп отырмын. Сұранысы да жақсы қазір. Кәсіпкер дайын болған өнімді облыстағы жанармай бекеттері мен ірі сауда орталықтарына өткізеді. Тұрақты сатып алушылар да бар. Тұтынушыға тек отандық өнімді қолдап, кәдесіне жаратса жеткілікті. Өнертапқыш көмірді дайындау үшін өзі жетілдірген арнайы пештерді пайдаланады. Шикізат ретінде ауылдағы қураған ағаш пен құлағалы тұрған талдарды кәдеге жаратады. Қалдықсыз кәсіп бастаған кәсіпкер енді күлінің өзін өндіріске бейімдемек. Енді Құда қаласа менде бір өзім бір проектім тұр. Сол күлінің өзінен баяғы атамыз ата кәсіппен сабын шығарсам ба деймін. Қайрат мемлекеттен көмек болса, тың жобаларды жарыққа шығаруға дайынмын дейді. Ол мал сүйегінің майынан кір сабын шығарып, үгіндісінен жем жасауды жоспарлауда. Қазір таңда бұл кісінің біраз жобалары бар, идеялары. Ол бойынша да қазір сол грантқа ұсындық. Гранттың 2021 жылдан бастап гранттың да көлемі 5 миллион теңгеге дейін ұлғайған. Ауладан кәсіп ашқысы келетіндерге қолдау болады дейді жергілікті әкімдік. Қаржылай қайтарымсыз гранттан бөлек жеңілдетілген несиеге қолғабыс етпек. Мерей Баят, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24.